Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін мен сіздерге жалбыз иісті ауыз қуысына арналған сергіткіш спрей жайында айтпақпын. MBA компаниясының жалбыз иісі бар ауыз тазартқыш спрейі ауыздан шыққан жағымсыз иіске ғана емес, тіс ауруына да жақсы ем. Сіз спрейді пайдаланғанда жалбыздың жану сезімін сезінесіз және жеңіл, сәл тәтті дәмі бар. Спрей сіздің сөмкеңізде таптырмас құрал бола алады. Ал тыныс алудың сергектігі – адамның алғашқы әсері, сондықтан сіздің жұмыс орныңызда бұл өте маңызды. Темекі шегушілер үшін тамаша құрал, түтіннің иісі болмайды. Және де спрей ангинаның бастапқы кезінде өте жақсы көмектеседі. Бүріккіш спрей пияз немесе сарымсақ қосылған тағамның иісін тез жояды. Ауыз иісінен зардап шегетіндер үшін өте пайдалы. Кішкентай көлемде болса да, спрей 250 рет пайдалануға жетеді. Және бұл спрей қалтаға, әмиянға оңай сыйып кетеді.